Кентаулык тәртип сакчылары қала аумағында заң бұзушылық әрекеттері бойынша жүйелі жұмыстарды қарқынды жүргізіп келеді. Осының аясында кезекті рет рейдтік шара ұйымдастырылды. Тексеріс барысында қала ішіндегі қараусыз жүрген уақ мал иелері мен жол ережесін бұзған көлік жүргізушілері анықталып, оларға әкімшілік кодекске сай айыппұлдар салынды. Кентау қалалық полиция бөлімінің қызметкерлері жұмылдырылған мұндай профилактикалық шара жыл басынан бері қолға алынып келеді. Себебі қала ішінде уақ малдардың жүруіне қатаң тыйым салынғанына қарамастан, кейбір тұрғындар әлі де болса тиісті заң талаптарын сақтамауда. Немқұрайлықтың нәтижесінде аталған әрекеттер шаһардағы абаттандыру жұмыстарына кері әсерін тигізіп, қала көркіне зиян келтіруде. Осыған байланысты қала аумағында жүргізілген тексеріс барысында қараусыз жүрген уақ мал иелері анықталып, оларға әкімшілік хаттама толтырылды. Сізге әкімшілік хаттама толтырамыз, 3 айлық есеп көрсетті. Sunduğunuz ya kutlamak niyetlerinizi, sizde sunucu aytamız. Özünüz malınızı, özünüz karanız, özünüz bağınız. Kalasını çıkarıp. Айта кетсек, негізінен заңнамалық нормаларға сәйкес, ірі қара мен уақ малдарға қала сыртында арнайы жер бөлінген. Ал қала ішінде мал жаю анықталған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексі 408 мен 505-ші бап бойынша 4126 теңге көлемінде айыппұл қарастырылған. Тәртіп сақшыларының сөзінше, бүгінгі таңда жыл басынан бері 150-ге жуық мал иесіне әкімшілік жаза қолданылған. Осы жағдайды ескере келе, жергілікті полиция қызметкерлері қала мен елді мекендердің көріктендіру ережесін сақтап, заңнама талаптарын орындауға шақырды. Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексі 5 бап бойынша абаттандыру жүріп жатыр қала бойынша. Сол себептен сіздерден сұранамыз, өздеріңіздің уақ малдарыңызға қарауларыңызды сұранамыз. Егер де малдарыңызға қарамаған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 408-ші бап бойынша айыппұл салынады және малдарыңызды арнайы тұраққа малдарыңызды қамалады. Егер де келмеген жағдайда сіздерге малдарыңызды айыппұлға қамалып, Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексі 408-ші бап бойынша айыппұл салынады ескертеміз. Бұдан бөлек кенді шаһарда тәртіп сақшылары тарапынан жол ережесін сақтау бойынша абайлаңыз балалар жедел профилактикалық шарасы жүргізілді. Рейд барысында ереже бұзған көліктер анықталып, тиісті заңнамаға сәйкес хаттама толтырылды. Сондай-ақ жол ережесін сақтау бойынша түсіндірме жүргізіліп, заң талаптарын сақтаудың маңыздылығы жеткізілді. Мұндағы мақсат жылдамдықтың шеттен тыс асырып, жол көлік оқиғасына себеп болатын жайттардың алдын алу мен заң бұзушылықтарды анықтау болып табылады. Қазіргі осы абайлаңыз балалар жедел профилактикалық іс-шарасы барысында кемшіліктер анықталып, құқық бұзушылық, яғни құқық бұзушыға жол көлік басқарушы жүргізушілерге тиісті әкімшілік хаттамасы рәсімделіп, құжаттары тексеріліп жатыр. Қалайда құжаттарында кемшілік анықталған жағдайда Кентау қаласы Сейфуллин көшесінің бойында орналасқан уақытша айыптұраққа қойылып, заңдылықтарын тексеріп жатыр. Оқу жылының басталуына орай қолға алынған шара балалардың тікелей қауіпсіздігіне байланысты болып отыр. Бүгінде аталмыш профилактикалық жұмыстар аясында қалалық жол патрульдік полиция қызметкерлері бастауыш сынып оқушыларына жолдың қарсы бетіне өткізу арқылы жол ережесін практика жүзінде түсіндіріп, арнайы жолақтан өту үшін де бірқатар маңызды қағидаларды еске салды. Жаңа оқу жылының басталуына байланысты қазіргі таңда абайлаңыз балалар іс-шарасының екінші кезеңі өткізілуде. Екінші кезеңнің негізгі мақсаты білім беру бөлімдерінде оқушыларға жол көлік ережелерін үйрету, сонымен қатар басқа да құқық бұзушылықтар бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Қазіргі таңда Кентау қаласы полиция бөлімі тарапынан жол патрульдік полиция тобымен бірлескен оқушыларға жол ережелерін түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Нұрқанат Жарылқап, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасы.